Ассалаумағалейкум достар, келесі ойын бізде Конго және де Өзбекстан арасындағы ойын. Бұл ойын өте тартысты кездесу болғалы тұр. Менің ойымша Өзбекстанның жеңіске мүмкіндігі жоғары. Соңғы ойындарда олар жақсы футбол көрсетіп жүр. Бірақ Конгода оңай қарсылас емес сияқты. Физикалық тұрғыдан өте мықты команда. Менің болжамым Өзбекстан жеңіске жетеді. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Пікірге өз ойларыңызды жаза кетіңіздер. Тіркелмеген болсаңыздар тіркеліңіздер. Келесі одан кейінгі ойын Алжир және Австрия. Алжир мен Австрия бұл ойында матчты фаворитті анықтау оңай емес. Австрия тәртіпті әрі ұйымшыл команда болса, Алжирдің шабуылы өте қауіпті. Менің болжамым Австрия 2-1 есебімен жеңетін сияқты. Бірақ Алжирда сенсация жасауы әбден мүмкін. Сіздердің болжамдарыңыз қандай? Одан кейінгі матч Иордания және Аргентина. Енді бүгінгі ең қызықты матчтардың бірі Иордания мен Аргентина. Бұл кездесуде Аргентина айқын фаворит. Құрам сапасы да жақсы, тәжірибесі де жоғары. Менің болжамым Аргентина жеңіске жететін сияқты, бірақ есебін дәл тауып айта алмаймын. Бірақ футболда күтпеген нәтижелер де болады. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Аргентина оңай жеңе ме, әлде Иордания тосын сый жасай ма? Пікірге өз ойларыңызды жаза кетіңіздер. Рахмет.